2010 жылы осы біздің Ашбақ округында спорт түрлері осы гликарим спорты, сосын ММА спорты, басқа да спорттар болды. Сосын осы джиу-джитсу спортына қызыққан болатынмын. Ол кезде біздің бапкеріміз Нұрсұлтан Орынбасаров кісі болды. Сол кісі бірінші болып осы спорт түрлерін жарыстарға шығарды. Осы джиу-джитсу спортын білгеннен кейін грэплинг деген спорт түрін естідім, білдім, жарысқа да шығып көрдім. Енді бірінші жарыстарым ондай ойдағыдай болмады, бірақ алдағы уақытта жақсы нәтижелер көрсетуге бастадым. Арлан Грип Про 8-де менің қарсыласым Бауыржан Алымбаев болды. Ол мен 65 кг салмақ дәрежесінде шыққан болатын. 60 кг салмақ дәрежесінде қарсыласым болмауынан сол себепті 65-ге шықтым. Бауыржанға келетін болсақ, біз бұрын 2019 жылы бірінші рет джиу-джитсу спортынан күрескен ұтылып қалған болатын. Енді осы жылы тәжірибемен алдым. Өзім салмағымда чемпион туралы Ерлан Тәңірберген. Ол мықты джиу-джитсу, мықты грэпплер деп өзім есептеймін. Әрине, Арлан Грип Проның чемпион болғаннан кейін. Енді алдағы уақытта ол чемпиондық белбеуге де жетеміз деген ойдамын.